сол жағынан кене түсініп қарадым да. Сол шешіп сөйлесіп алдық. Андай бір жаман оймен, біреуге сезімі болып, ол өлеңді айтты деп ойламаймын негізі. Әнге ренжіп қалып едіңіз ғой? Иә, соны айтып жатырмын да. Олай бір сезімі болды. Өйткені маған деген қамқорлығын, сыйластығын көріп жүрмін ғой осы уақытқа дейін. Сол барлығы жақсы бізде. Сол кезде ғана солай ойлап қалдыңыз, содан ол кезде андай барлығы давка болып кетті да. Айгүлмен ситуация болып жатты. Кәдімгі ашуланып отқаннан кейін солай реакция беріп қойдым. Сол. Әділет? Болсаға мен сол ситуацияда өзімді бір түрлі болып қалдым. Түрім ағып, жаңағы Асим ортаға шығасың ба дегенде Асим шықпай қалып дедім ғой. Мен сондай андай жайдарманда жүрген кезде дайындықта жай ойнатамын да, бір сахнаға шыққан кезде өзіме андай арқам қозып кететіні бар, андай арқам ұстап, кәдімгі микрофон алсам мен не айтып не қойғанын білмей, сондай ситуация бар. Біздер енді Асиммен сөйлестік, Асим енді ешқандай да не емес, түсінші енді просто солай болып қалды деп айтып жатырмын да. Бұл кісі де шамалы бұртиды, біраз бұртиды, ол затқа емес, просто барлығы жаңағы жиналып қалғаны бар. Сосын бүйтіп тұрды да, енді сөйлестік, қалай болады екен дұрыстап. Сосын енді айттым, біз енді ар қатынасымызда енді жұптық болып жатыр ғой, енді қазір таныстық пен жұптық бөлек екен. Шынымен де алдында мен ойлап едім, ол бір моментте шығар, сөз саласың, менің қызым боласың, мен жұбым боласың, қазір бәрі күшті болады, бірақ та қай жағынан бөлек? Жауапкершілігі мықты екен. Иә, мен байқадым, уже Асим екеуміздің уже алдыға қойған бір мақсаттарымыз басқаша болып кетті. Чем таныстықта жүргенде баяда айтатын еді ғой, біз әлі таныстықтамыз ғой, бірдеңе бір запрет қоятын болсаң, бір заттар айтатын болсаң, таныстықтамыз ғой деп андай. Осы жұп болғаннан кейін біз бір-екі запрет айтса, андай тағы да басталды андай. Мен сенің әйелің емеспін ғой дейтін. Мен сенің әйелің емеспін ғой, бүйтпе, сөйтпе деп өзінің сондай приколдары айтып қояды. Шынымен де менде жауапкершілік өте көп болды. Алдым и бір байқағаным, таныстықтан кейін уже мен табыс көзім көп болып бастады бір кезде. Шынымен де андай бір болады, берекесі болады деген. Шынымен табыс көзім жақсы болып бастады. Проекттерімде бәрі жол ашылып, кеше негізі мен анашыммен шамалы ұрсып қалғаным бар еді. Неге? Білмеймін, андай көп шаруаларым Грузияға кетіп қалды, анда анашым бір андай болып қалды да, Индияға келмейсің ба балам деген сияқты. Мен мама, мен жобадамын ғой, осылай деді да, енді Асемді алып неге келмейсің дейді сен дейді ғой. Бірге келіңдер. Иә, кеше сөз салғаннан кейін сәл деп қойдым. Негізі ойда бар Индияға анашыммен таныстыру. Болмаса анашым осында келіп таныстырғым келіп тұр Асем. Сосын бірақ та Асемнің өзінің бір андай загранпаспорт жоқ. Қазір планда загранпаспортын жасау. Бірақ жасату енді бір жасатуға да болады. Ол проблема емес қой, негізі жасата саламыз. Индияға барғысы келіп тұр. Загранпаспортын жасап, мысалға осы сенбі, жексенбі күні визамыз шығып жатса, бірге барып қайтарамыз деген ой бар. Бәлкім жол жүріп кетулеріңізде мүмкін. Болмаса анашым келіп бір официальный таныстық. Ол әрине өте жақсы, ниетіңіз дұрыс деп ойлаймын. Ал Асем, сіздің отбасыңыз жібере ме? Жалпы сіз ба негізі? Қалай болады екен? Негізі мен 15 жасымнан бастап былай өзімнің дегенмен жүріп үйреніп қалған қызбын ғой. Үйдегілерге бір ауыз айтам, ол кісілер маған ешқашан қарсы шықпайды. Енді әжемнің қызы болғаннан кейін мені қатты еркелетіп жүрген ғой. Кеше әжем де жазып жатыр Әділет туралы. Жақсы бала, қасында всегда күліп жүрсің ғой. Біріне қарама, ертең 40-тан кейін бәрінің түрі бірдей болып кетеді деп қояды арасында. Сым жақсы ғой тіпті. Иә, сондай маусым крашында біз лайық деп санаймыз. Сұлуым, не дейсің? Есіме қалдым. Баласаға мынандай болды, короче, әжесімен сөйлесіп отыр екен да, қалысой жүріп. Мен енді құлағым түріп отырмын. Тұрды да, қызым, енді саған бақыт тілеймін, всегда қасында күліп жүрсің, баяғыда жүретінен қабағың түйіп, бұртиып дейді да. Енді баланың енді түріне қарамай енді 40-тан кейін бәрі түрі бірдей қойды. Мен іште айтып қоямын, мен қай жерімге, мен бойса бойым бар. Өзім анау голосовойды қосқаныма өкініп қалдым, қасында отырмын. Жоқ, сондай әзіл болған, енді әжесіне айтарым, мені в жизни көрген жоқсыз. Бұйырса көрсеңіз, айтасыз, сол сөзіңізден айнайсыз дейді. Жақсы, дәл қазір жарнама